Ресейде абай шығармаларын аудару ісі жалғаспақ. Ұлы ойшылдың шығармаларына қызыққан жастар абай оқуларын дәстүрлі түрде өткізіп тұру керек дейді. Бірнеше өңірде ұлы ақынға арнап шаралар да ұйымдастырылмақ. Мәскеудің қақ ортасында Абай Құнанбайұлына арналған ескерткіш бар. Ол 2006 жылы тұрғызылған. Абайдың өсиеттері өскелең ұрпақ үшін адамгершілік бағдар ретінде қызмет етеді. Ал жастар ұлы философтың әр сөзі өнегеге толы екен айтады. Маған ұнайды Абайдың қара сөздері. 37-ші сөз. Дүние үлкен көл, заман соққан жел. Алдыңғы толқын ағалар, артқы толқын інілер. Кезекпенен өлінер, баяғыдай көрінер. Қазақстанның Ресейдегі елшісі Дәурен Абаев атап өткендей, абай шығармашылығының арқасында Пушкин, Лермонтов, Гете, Байрон, Шиллер және әлемдік мәдениеттің басқа да өкілдерінің туындылары қазақ тілінде сөйледі. Бүгінде өзге ұлт өкілдерінің ақынға құрметі ерекше. Біз осы елшіліктің алдында, Абай Құнанбаевтың ескерткішінің алдында студенттер болып, қазақ жастары, қазақстандық студенттер барлығымыз жолығып кездесіп тұрамыз. Жалпы Абай Құнанбаевтың «Әсемпаз болма әрнеге» өлеңіндегі бір өлең жолдары мен үшін өмірімдегі ұран іспеттес болып кетті. Яғни әрбір сөздерінің астарынан өнеге, тәрбие білуге, тәрбиелерді көруге болады. Қазақ диаспорасының өкілдері мен жергілікті оқу орындарының студенттері абай оқуларына қатысты. Сондай-ақ жел үстінде жарыға ән шырқады. Ойшылдың шығармашылығы туралы викториналық сұрақтарға жауап берді. Жеңімпаздар естелік сыйлықтар алды. Мәскеуден Индира Бегайдар, Қазақстан ұлттық телеарнасы.